Баршаңызға сәлем. Менің каналыма қош келдіңіздер. Бүгін мен сіздермен бірге мынандай палетка тоқуды жөн көрдім. Өте оңай әрі жеңіл тоқылады және бас жағы әдемі көрінеді. Мен мына палетканы Alize Diva Plus жібінен тоқыдым. Ендігі палетканы Alize Extra жібінен тоқып көрейін деп жатырмын. Міне, бір сыңарын тоқып қойдым. Біздерге ең бірінші керекті заттарды айтып өтейін сіздерге. Керекті заттарға бізге табан керек, дайын. Жіп, Alize Extra жібімен тоқимын. Және де крючок керек. 2-2,5 мм крючокпен тоқимын. Мынандай жіп, Alize Extra деген. Этикеткасы мынандай. 100 граммда 220 метр. Бұның құрамы толықтай 100% акрил жібі. Палеткаларды негізінен акрил және де микрофибра жіптермен тоқыған жақсы. Бұл жіптер созылуға және де жыртылып кету жағынан өте мықты жіптердің қатарына жатады. Сол себепті жалпы палеткаларды немесе жаңағы аяқ киімдерді тоқу барысында өте жақсы жіптер. Және де Alize Diva жібі де өте жақсы. Енді біздер қазір табанды бірінші айналдыра тоқимыз. Егер де сіздер менің бұрынғы мастер-класстарымды көріп жүрген болсаңыздар, бірінші табанын тоқып аламыз. Бұл мендегі табанның размері 37-38 размерлі табан. Бұның барлығы фурнитура сататын немесе жіп сататын дүкендерде бар. Алып тоқып көрсеңіздер болады. Және де кәсіп қылып та айналдыруға болады. Ең бірінші ортасында тұрған жіптен бастаймын. Тесіктен бастаймын. Бұл жерге жіпті іліп аламын. Осылай байлаймыз бірінші. Ендігі жерде әрбір тесікті айналдыра тоқимыз қазір. Мына біздегі табан өзімізге осылай қарап тұрады. Мына тұрған бастапқы 5 тесікке 3 столбиктен тоқылады. Қалғандарына кезекпен 2-3 деп кезектеседі де, мына бас жағына келген кезде то же самое 5 мына тұрған 5 бастапқы тесікке 3 столбиктен тоқылады. Қазір сіздерге бастапқы столбиктерін алып көрсетейін. Инені кіргізіп, ар жағына жіпті алып шығамыз. Біріншісі, екінші және үшінші столбик біздегі. Оның қасындағы сынады. Мына жіпті байлаған жібімізді бірге алып жүріп, арасына тоқып жібереміз. 2, 3. Одан кейінгісіне де 3. Мынаған ендігі де 2 болады да, бұдан кейінгісіне 3 тоқимыз. Кезекпен кезек 2-3 деп столбиктарды тоқып айналдырып шығамыз.
осылай айналдыра қоршап шықтым. Енді соңын басымен соединительный столбикпен осылай қосып аламыз. Сосын бір петля подъема аламыз, яғни воздушный петля. Енді біз қазір рельефный столбиктер тоқитын боламыз. Мына айналдырып, міне бәрі де бізде полустолбик с накидымен тоқылатын болады. Яғни накид кигізіп аламыз күрчектің басына. Сосын мына тұрған петляның артқы бетіне кіргізіп, міне екеуінің ортасында жіп бар. Екі петляның ортасында жіп бар. Сол арқылы өткізіп, мына петлядан былай артқы жағынан шығарып әкеліп, жіпті былай тартып аламыз. Осы үшеуін бірге тоқимыз. Енді мына петлядан былай шығарамыз. Рельефный столбиктарды тоқып шығамыз бірінші қатарда. Осылай айналдыра тоқимыз. Ары қарай келесі қатарда барлығы да бізде тап осылай тоқылады. Яғни тап осылай болғанда полустолбик с накидамен тоқимыз. Мына жерде бір столбик, бір воздушный петля көтереміз подъемы. Сосын накид кигізіп, әрбір петляға полустолбик с накидом тоқимыз. Бұнда енді рельефный қылып тоқудың қажеті жоқ. Барлығын полустолбик с накидымен тоқимыз. Үшінші қатарда барлығы да жаңағыдай тоқылады. Яғни мынадай полустолбик с накидамен тоқимыз. Бірақ енді бұл жерде біз узорымызды бастаймыз бұл қатарда. Узор бізде басталады. Мына жерде табанның бетін қараймыз. Мына жерден 8 тесікті санаймыз. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Яғни осы жерге дейін біз өзгеріссіз полустолбик с накидамен тоқып шығамыз да, мына 8-ші тесіктің қасына келген кезде
біз өзіміздің өрнегімізді бастайтын боламыз. Мына 8-ші тесіктің қасына келдім. Енді осы жерден біздер рельефный столбик с накидом тоқып бастаймыз. Осы жерден мұқият қараңыздар. Накид кигіземіз крючоктың басына. Сосын бізде мына жерде ең біріншісі алдыңғы рельефный столбик болады. Мына көріп отырғандарыңыздай, мына екі петляның ортасында мынандай жіп бар. Осы жіпке тоқимыз былай, алдыңғы бетінен. Накид кигізіп, столбик с накидом қылып тоқимыз. Келесі тағы накид кигіземіз де, енді артқы бетіне тоқимыз. Артқы рельефный столбик болады. Алдыңғы осылай кезек-кезек тоқимыз. Бізде алдыңғы рельефный столбик 22 болу керек саны. Алдыңғы рельефный. Артқы рельефный столбик. Қазір тура ортасына келген кезде санаймыз. Міне, ең бірінші біздегі алдыңғы рельефный столбик. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. Міне 11-ші, енді былай қарай тағы 11 алдыңғы рельефный столбик болу керек бізде. Алды-арты қылып алып отырамыз.
біреу алыпты менде. Міне соңғы алдыңғы рельефный столбик. Қалғандары енді бізде полустолбик с накидамен тоқылады. Қазір сіздер полустолбик с накидамен мына жерге дейін келіп тоқыңыздар. Мына жерге жаңағы біздің рельефный столбик басталған жерлер келгенге дейін тоқыңыздар. Сосын сізге ары қарай қалай тоқу керектігін көрсететін боламын. Мына рельефный столбиктердің қатарына келдік. Енді бұл жерде алдыңғы рельефтпен артқы рельефныйды артқы рельефный қылып тоқимыз. Яғни мына кетке кигізіп аламыз да, мына тұрған рельефный столбиктің тап ортасынан кіргіземіз былай. Артынан да артқы рельефті деді, сондай тоқимыз. Орта бетінен кіргізіп былай. Осы жерлерді қайталаймыз да, қазір ең басына келген кезде бізде қысқарту басталады. Сол жерін көрсетіп өтемін, басқа қатарларда тап солай қайталана береді. Ең соңында екі сызық рельефный столбик қалған кезде біз балеткамызды тоқып бітіреміз. Яғни енді бір 10 қатар тоқимыз, себебі мына жерде жаңа 11 рельефный столбик тоқып өтсек, яғни екеуі қалып қойса 9 или 10 қатар тоқимыз. Міне бізде мына жерде 10-11, және мына жақтағы 11 столбиктерді қазір қысқартуға кіреді. Қалай жүреді? Яғни біз мына жерде накид кигізіп аламыз. Мына алдыңғы тұрған рельефныйды жартылай тоқимыз. Рельефный кигізіп, столбик с накидымның жартысын тоқимыз да, мына тұрған біздегі петля қалады. Одан кейін тағы да алдыңғы рельефті тоқимыз. Мына олданда да жартылай тоқылады. Келесі мына тұрған рельефный столбикті тоқимыз. Бұлай етіп. Осы жерде ең бірінші қысқару пайда болды. Бұлай 3-4 бірге тоқимыз. Қалғаны артқы петля, алдыңғы рельефный болып қайталанып тоқыла береді. Енді біз қазір келесі қатарды тағы да көрсетеміз сіздерге. Яғни біз енді мына тұрған екі рельефный екі жағында қысқарады, және ортасындағы рельефныйды алып жүреміз. Яғни ол да қысқарады. Екеуі екі жақтан бетіп қысқара береді. Қалған жағын өз бетімізше тоқып шығайық. Қазір осы қысқарту жеріне келген кезде сіздермен кездесетін боламын.
Міне достар, келесі қатардың қысқартатын жеріне келдім. Алдыңғы рельефный столбикті жартылай тоқып аламын. Сосын накид кигізіп, бізде мына жерде қысқарған қатардан ортасында жіп қалған, сол жіпке осылай накид тоқып аламын. Келесі, енді мына жерде тұрған рельефный столбикке жартылай столбик с накидом тоқимын былай. Енді осы 4 петля тұр менің крючогымда, осының барлығын бірге тоқимын. Міне. Сәре көрініп тұрмын. Міне мына сызықтары, міне ең ортасы, одан кейін 2 сызық, одан кейін 2 сызық. Осылай мына біздегі рельефный столбиктердің барлығы былай қарай, мында анықырақ көрінген, былай шыға береді жоғары қарай. Мен ең соңында бір петлядан бір рельефный столбик қалдырған екем тек. Яғни осылай екінші жағында тоқып шығамын. Мына кішкене көк цвет қоюлау болып шамалы көрініп тұрған сияқты. Мына жерден де көрсетіп өтейін. Осылай полоска болып шығады. Мынадан да көрініп тұр жалпы. Осылай болып шығады. Ары қарай жалғаса береді өрнегіміз. Артқы рельефный столбикпен алдыңғы артқы деп жалғастырып, қалған бөлігін полустолбик с накидымен тоқи береміз. Тек бас жағынан ғана қысқартамыз. Тағы бір қатарын көрсетіп өтейін. Міне артқы рельефный столбикті тоқимыз. Осылай ең соңында мына екі жанында бір рельефный столбик қалғанша өз бетімізше тоқып шығайық. Соңында кездесетін боламыз. Мінекей мен барлығын тоқып шықтым. Осындай озорлы болып шығады. Ең соңында бір мынандай бізде столбик с накидом, яғни қалу керек. Осылай тоқылмай. Енді ең соңғы рядта бізде бұл енді аяқтадық біз. Мына жерін қатайтып тоқып шығамыз. Яғни столбик, соединительный столбиктармен айналдыра тоқып шығамыз. Мына жердегі соединительный столбикпен тоқыған кезде біз мына следиктің мына жерін қатайтамыз. Яғни бұл жері былай мұжылып немесе созылып кетпеу мақсатында солай соединительный столбикпен айналдыра қоршап шығамыз. Инені кіргізіп, жіпті суырып алып, біздің мына тұрған петлямыздан өткіземіз. Осылай.
мына петляға бізімізді кіргізіп, жібімізді суырып алып, бұлай оны тоқымаймыз, бірден мына тұрған петлядан өткіземіз. Осылай айналдыра қоршап тоқып шығамыз. Міне, аяғына келіп, енді осы жерден де соединительный петлямен аяқтап, керексіз жібімізді қиып тастаймыз. Енді осы жерден мына қалдық жіпті жақсылап етіп арасына тығып, тоқыманың арасына тығып жасырамыз. Бір жерден байлай кетемін. Арасында білінбейтін қылып жасырып қоямыз. Мен төменгі жаққа қарай жүремін. Қазір табанына келген кезде жасырып, горячий клеймен аяғын мықтап жабыстырып қоямын. Осымен біздің жұмысымыз аяқталды. Каналға тіркеліп лайк басуды ұмытпаңыздар. Менде жаңадан мастер-класстар әлі де болады, тегін. Соларды жіберіп алмас үшін колокольчик батырмасын да басып қойыңыздар. Осылай жібімізді жасырып қоямыз. Жалпы жіп туралы айтатын болса, жұмсақ жіп екен. Негізі Нако Перланта немесе Alize Diva плюс жібімен тоқыған әлде қайда жақсы. Экстра жібі де жақсы, бірақ маған онша ұнамады. Себебі тоқығанда кішкене бұлшырақтар болып тұр. Сол жағы маған онша ұнаған жоқ. Шашыраңқы жіп былай айтқанда. Осылай түбіне қарай жабыстырып қоямын. Қазір сіздерге салыстырмалы түрде Нако Перлантамен тоқыған балетканы көрсетемін. Енді менде екеуі парный болып шықты. Енді міндетті түрде бірақ енді клиенттеріңіздің заказ беріп қалған болса, егерде осындай тоқымамен айналыссаңыз, кейбір клиенттер болады, бетіне ешқандай жабыстырмаларды ұнатпайтын. Ал негізі енді жабыстырмамен тұрған өте әдемі болып тұрады. Сол себепті мынандай әдемі брошкалармен сәндеп қоямыз. Мінекей. Бұл брошкаларды да пряжа сататын дүкендерде сатады. Дайын күйінде горячий клеймен жабыстыра қоямыз. Және де алып тастап, мына брошкаларды алып тастап, кейін мына тапочканы жуғымыз келсе, оңай жууға болады, ешқандай өзгеріссіз осылай қалады. Сосын жуылып, әбден кеуіп болғаннан кейін брошкасын жабыстырып қоямыз. Мінекей. Осындай керемет дүние шықты бізде. Сіздер де менімен бірге тоқып көріңіздер.
Міне тап осындай басқа да балеткаларды көрсетейін. Мынау менде Нако Перланта жібімен тоқылған. Өте сапалы шығады. Жіптің бағасы да біршама қымбат тұрады. Жұмысыңыз соғұрлым сапалы шығады. Мінекей. Мына жаңағы біздің Alize экстра жібі. Енді тоқу барысында маған өзіме солай көрінді, кішкене былшырақтау жіп болып көрінді. Бұлай енді бұйым өте әдемі шығады екен. Мынау Alize Diva Plus жібі. Бұл да өте мықты жіп, өте әдемі жіп. Перлантадан ешқандай кемдігі жоқ. Өте жақсы жіптердің біреуі. Менің каналыма тіркеліп қойыңыздар. Келесі сабақтарда кездескенше сау саламатта болыңыздар. Сау болыңыздар.